Hi everyone. Бүгін сіздермен магистратура сабағын жалғастыратын боламыз. Өткенде тыңдалымға талдау жасаған болатынбыз. Тағы да тыңдалым қажет болса, комментарийға жазсаңыздар болады. Ал бүгін сіздермен лексика-грамматикалық тестті талдайтын боламыз. Яғни лексика-грамматический тест ол 17-34 сұрақтарда келеді тесті. The film is really exciting. I've seen 3 times. Яғни бұл жерде фильм өте керемет дейді. Мен оны 3 рет көрдім. Яғни бұл жерге біз оны, яғни фильмді сипаттайтын есімдікті қоюымыз керек. Ол әрине it болады. I'm really looking forward to you at the party. Яғни бұл жерде seeing, to be seen, that we see, to see сөздер қоюымыз керек. Looking forward-ты көрсек, міндетті түрде ing-ді қоямыз, seeing болады. I don't mind to the restaurant. Яғни бұл жерде тек жаттап алу қажеті. Don't mind болса, міндетті түрде біз ing-ді қоямыз, тағы да driving болады сонда. I don't mind driving. Scientists believe that human beings speak now than 250 years ago. Яғни бұл жерге бұл салыстырмалы шырайдағы сөйлем болғаннан кейін than деген сөздер. Сондықтан бірден дұрыс жауап табуға болады. Ол дұрыс жауабымыз, яғни quietly деген сөздің салыстырмалы шырайы, яғни more quietly. Бұл дұрыс жауабы C болады. He understood the language when he first came there. Яғни ол алғаш келгенде тілді түсінбеді деген сөйлем шығаруымыз керек. Түсінбеді, сөйлей алмады, яғни өткен шақтағы канттың өткен шағын пайдаланамыз. Ол бізде couldn't. Сонда he couldn't understand the language when he first came there болады. C жауабы дұрыс. This is room. Бұл жерде бөлмені сипаттап тұр, яғни әдемі бөлме. Қалай болады? Әдемі бөлме, яғни nice. Оның алдында сын есіммен жаңағы зат есім тіркесінде міндетті түрде алдында артикль тұрады. Сонда a nice room. B жауабы дұрыс. I want to be teacher. Яғни бұл жерде дұрыс жауап A болады. I want to be a teacher. Себебі мамандықтардың алдында артикль келеді міндетті түрде. Жаңағы дауыссыздан басталса E артиклі, дауыстыдан басталса N артиклі келеді. Соны ұмытпаңыздар. Менің каналымда жалпы артикль туралы сабақ бар. Түсініксіз болса сол жерден қарап алсаңыздар да болады. Қарапайым тілмен түсіндіріп жатырмын, сондықтан ережені көрсетпеді деп ойламаңыздар. Жақсы. 24-ші сұрағымыз There are 3 on the desk дейді. Яғни партада 3 күнделік тұр деген сөзді қоюымыз керек. Diary деген жекеше түрде. Бізге оның көпшесі қажет, себебі 3 деп тұр. Егер ағылшын тілінде Y әрпіне аяқталса, зат есім ол I әрпіне ауысады. Одан кейін E ес жалғанады. Сонда дұрыс нұсқасы бұның A болады. Diaries, яғни күнделіктер. The dress is expensive, but it's very nice. Яғни бұл жерде есімдіктер берілген сілтеу. Бұлар қай нұсқада, яғни көпше ма, жекеше ма, оны білу үшін жаңа зат есімге назар аударамыз. Бұл жерде зат есім dress жекешеде тұр. Сондықтан жекешедегі есімдікті аламыз. This, мына көйлек қымбат, бірақ ол өте әдемі. Яғни дұрыс нұсқасы C болады. This dress. Сондықтан зат есімге мән беріңіздер. It must be about 2 years since we last. Бұл жерде біздің көріспегенімізге
2 жылдай уақыт болды дейді, последний раз көрістік деген. Яғни бұл жерде met болады жауабы. It must be about 2 years since we last met. Соңғы кездескенімізге ден бері 2 жылдай уақыт өтті деген сөз, е? Си жауабы дұрыс. Өткен шақ болады, past simple болады. We TV while they were having dinner. Бұл жерде қарасақ ұзақ действие берілген, яғни continuous берілген, past continuous. Олар тамақ ішкенше біз кино көрдік. Бұл жерде мән беретіні екеуі де ұзақ әрекет, яғни тамақ ішу ұзаққа созылады, кино көру де, мысалы телевизор көру де ұзаққа созылатын әрекет. Сондықтан соған мән береміз. Дұрыс жауап сонда were watching. Were watching бізде бұл past continuous. Сонда екі әрекетте ұзаққа созылып тұр. Past continuous болып тұр, е? The film I remembered where I'd left my keys. Аударайық енді. Кино көріп отырып, мен кілтімді қайда тастағанымды есіме түсірдім дейді. Кино көріп, на протяжении деген, яғни бізде предлогты қоямыз. Ол киноның барысында есіне түсірді. Яғни оның барысында дегеніміз during деген сөз. During the film, I remembered where I'd left my keys. Яғни кино көріп отырып, оның кілтін қайда жоғалтқанын, қалдырғанын есіне түсіреді. Дұрыс жауабы C. During. They've lunch. They eat at 12 o'clock. Яғни олар түскі астын ішті, олар оны 12-де ішті деген екі сөйлем. Бұл жерде біреуі present perfect, екіншісі past simple болады, е? Сонда қарайық, they've деген, ол have деген сөз қысқартылған. They have-дан кейін, яғни дұрыс нұсқасын қарайық. They have had болады, е? They have had lunch. Олар түскі астын ішті деген сөз. Олар енді 12-де ішті, тура уақыты белгілі болып тұрғаннан кейін, бұл past simple. Бұл жерде тағы да had болады. They had it at 12 o'clock. Яғни бірінші сөйлем present perfect, екіншісі past simple. Дұрыс жауап B. Sometimes I wish I what the future holds. Яғни кейде болашақта не болғанын білгенді қалар едім дейді. Яғни бұл жерде wish тұрса, біз past simple'ды пайдаланамыз. Know білу дегеннің өткен шағы new болады, е? New. New жаңа деген сөзбен ұқсас оқылады. Сонда дұрыс жауабы нұсқасы B. B болады, new. Write your name at. Яғни атыңды жаз дейді, беттің жоғарғы жағына деген сөйлем шығару керек. Сондықтан at тұрса, онда the деген артикльден басталу керек. At the top of the page. Беттің жоғарғы жағына атыңды жаз деп тұр. Дұрыс нұсқасы A болады. My friend is in Kiev. Яғни менің әкемнің досы Киевте деген сөйлем шығарамыз. Әкемнің тәуелдік жалғау. Фаза деген сөзге апостроф одан есті қосамыз. Яғни father's, әкемнің деген сөз шығады. My father's friend is in Kiev. Менің әкемнің досы Киевте. Дұрыс нұсқасы C. Complete the sentences. Сөйлемдерді толықтыр деп тұр, е? Please stay here. I don't want anywhere. Өтінем осы жерде қалшы дейді. Мен ешқайда барғым келіп тұрған жоқ деген сөйлем. Яғни want сөзінен кейін инфинитив тұрады. Инфинитив дегеніміз етістіктің алдында to деген қосымшаны болуы, етістіктің алғашқы формасы. Дұрыс нұсқасы D. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Mary is away at the moment. She will back Monday. Яғни Mary қазір жоқ. Ол
яғни дүйсенбіге қарай қайтып келеді. Бұл жерде by болады. By Monday дүйсенбіге қарай келеді деген сөз. Дұрыс нұсқасы D. Бүгінге сабағымыз осымен аяқталды. Каналға тіркелмесеңіз тіркеліп алыңыз, комментарий жазып, лайк басуды ұмытпаңыз. Goodbye.